Быйыл облыстағы ең төменгі жалақы 79 мың теңгеден асады. Бұл көрсеткіш білім саласы мамандарына тиесілі. Ал ең көп еңбекақы алатындар қаржы жүйесінің қызметкерлері. Осы және өзге мәліметтер статистика департаменті өткізген брифингте белгілі болды. Быйыл облыста 9 айдың ішінде 6 мыңнан астам кәсіпорын мен ұйым тіркелген. Оның басым бөлігі сауда-саттық саласында. Жыл басынан бері өңірде 118,7 миллиард теңгенің өнеркәсіп өнімі өндірілген. Бұл көрсеткіш былтырғы жылмен салыстырғанда 0,2%-ға өсіп отыр. Облыста құрылыс саласы да дамып келеді. Быйыл аудандарда 14-ке жуық нысан қолданысқа берілді. Олардың негізі ауыл шаруашылығы және спорт саласын дамытуға бағытталған объектілер. Сондай-ақ мемлекеттік индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында өңірде 37 жоба қолға алынды. Оның 8-і биыл іске қосылды. 100 нақты қадам бағдарламасы да жүзеге асып жатыр. 100 нақты қадамды іс асыру шеңберінде ет және ет өнімдері қайта өңдеу 88,9 миллион теңге жіберілді. Өткен жылды салыстырғанда 3,5 есе өсу бар. Сүт өнімдері өндірісіне инвестиция 1,8 есе өсіп 325,6 миллион теңге құрады. Статистика департаменті ұсынған мәліметтер бойынша облыста орташа айлық жалақы 85 мыңды құрап отыр. Құрылыс саласындағы еңбекақы көлемі 91 мың теңгеден асады. Ең биік жалақы қаржы және сақтандыру қызметінде 142 мың теңге. Білім беру саласында 79 мың 145 теңге. Және денсаулық сақтау және әлеуметтік қамтамасыз ету 89 148 теңге құрады. Брифинг барысында сондай-ақ азық-түлік тауарлары бағасының өскені туралы айтылды. Бұл әрине доллардың күрт көтерілуінен болып отыр дейді мамандар. Облыста тұрып жатқан халық саны бүгінде 570 мың 172-ге жеткен. Ажырасу фактілерді жиілеп кетіпті. Мәселен, ахат органдарында 2734 жұптың некесі қиылса, 1300-ден астам жұп ажырасқан. Аманжол Нұртазин, Дулат Мұсафиров, ақпарат.